Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар топтамасы. Онымен таныстыратын мен Алданазар Нағым. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасының көшпелі көрмесі Байқоңыр қаласында жалғасты. Осындан бір ай бұрын жұмысын бастаған жылжымалы жобаны тамашалаушылар саны күн сайын артып келеді, дейді ұйымдастырушылар. Комсомол металлургтен басталған Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбек жолын баяндайтын көрме қорында сирек кездесетін бейнематериалдар, архивтік құжаттар мен құнды жәдігерлер топтастырылған. Жалпы елбасы кітапханасында 30 мыңға жуық кітап болса, 11 мыңнан астам экспонат бар. Кітаптарды Нұрсұлтан Әбішұлы 60-шы жылдардан бастап жинаған. Көрменің ашылуында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемұлы тәуелсіз елді қалыптастыру жолындағы елбасы еңбегіне тоқталды. Елбасы кітапханасының үлкен рухани осындай шығармашылық жобамен жүк келіп жұмыс жасауы біздің сарбойлықтар үшін үлкен құрмет, мақтаныш деп айтуға болады. Шындығында да биылғы жылжымалы жобаның аты өзі тұңғыш деп өте жақсы әдемі қойылған. Елбасының өзі айтқандай, біз адамзаттың ішінде алғашқы болып неке көптеген табиғаттың тылсымын тануды, аңдарды қолға үйретуді, одан бер жағында неке металлургия мәдениетін темірді алғаш қорытып, оны баптағанда, осы оның тілін тапқанда темірдің біздің түркілік бабаларымыз, жылқыны алғаш қолға үйреткенде біздің түркі бабаларымыз. Көрменің ерекшелігі елбасы кітапханасы ұжымы облыс әкімдігімен бірлесіп ұлы даланың ұлы есімдері атты конкурс жариялап отыр. Мақсат жас суретшілерге арналған жоба арқылы қылқалам шеберлерінің өнерін жұртшылыққа паш ету. Бүгінде музей қорындағы 40-қа жуық картина келушілер назарына ұсынылды. Жалпы жоба жеңімпазының жеке сурет көрмесі Елорда төрінде елбасы кітапханасының қолдауымен өткізілмек. Елбасы кітапханасы жас суретшілерге жол ашу мақсатында гран-при иегерін Астанаға жеке көрме ұйымдастыруға шақырамыз. Әрине, ондай мүмкіншілік күнделік түрде болмайды. Жобаның ерекшелігі, біз келген жерде осы әрбір өңірде сондай өзгерістер пайда болады, жаңалықтар пайда болады. Мысалы, Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейінде қазіргі кезде күнделік түрде 2 және 3 мың аралығында келушілерді қабылдайтын болады. Әрине, ол біздің қызылордалық әріптестерімізге сондай ерекше тәжірибе, өйткені соншама көп адамдар қабылдау, оларға толығымен ақпаратты жеткізу, әрине кәсіби жағынан дайындық болу керек. Сондықтан енді оның жалғасы болатындай, осындай біздің әдістемелік көмек көрсету, кездесулер сондайды біз ұйымдастырып отырмыз. Тұңғыш президент жайындағы деректі фильмді тамашалаған жастар мұнан соң музей қызметкерлерінің дәрісін тыңдады. Әрбір жәдігерге қатысты мәліметтерге қанығып, экспонаттарды өз қолдарымен ұстап көру мүмкіндігіне ие болды. Алған әсерлері де ерекше. Кітапханалардың көбісінде ұстап көруге мүмкіншілік бола бермейді, ал бұл кітапханада ұстап көруге бүкіл адамдарға, осы қонақтарға мүмкіншілік беріп жатыр. Біз осындай мәртебе біздің мектебіміз нөмір 27-ші мектеп лицейіне келіп жатқанына шын жүректен алғысымыз шексіз. Осы Нұрсұлтан қаласынан келіп жатқан қонақтарға арнайы бізде түсіндіріп, барлығын Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмір баянын, деректерін, күнделікті жұмыс істейтінін барлығын бізге айтып жатқанына біз алғысымыз шексіз. Ел басы ғана емес, бұл ел тағдыры деп айтуға болады. Бұл кісіні елмен біте қайнасып, өз өмірін осы ел Қазақстан Республикасының халқына арнаған үлкен тұлға. Жастарымызға үлкен әсері болды. Ол әсерден енді үлкен нәтиже шығады деп ойлаймын. Өйткені біздің әрбір жасымыз Қазақстан Республикасының мемлекетінің әрбір кірпіші. Осы кірпішін дұрыс қалау үшін біз осындай жақсы маңызды тұлғалардың өмір баяны туралы, өткен өткелде жолдары туралы біз осы кісілерді, тарихи тұлғаларды біз айтып жүруіміз керек оқушыларымызға. Көшпелі экскурсия көпшілікті тақырыптық тұрғыда ғана емес, ғылыми ақпараттық, рухани танымдық бағытта ақпараттармен қамтуға ерекше үлес қосып отыр. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұрат, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Байқоңыр қаласынан. Бүгін Қызылордада ет комбинатының іргетасы қаланды. Биыл оның құрылысы толық аяқталып, алдағы жылдың ақпан айында алғашқы өнімін тұтынушысына ұсынбақшы. Кәсіпорын консервідегі еттен бастап, шұжықтың сан түрін, сондай-ақ иісшілдер мен марғаулардың да тағамын әзірлеп шығармақ. Қалдықсыз өнім деген ұстаныммен ішек қарынның өзі де тыңайтқыш ретінде кәдеге асырылмақ екен.
Инвестордың бізге берген мәліметіне сәйкес, бүгін іргетасы қаланып жатқан бұл кәсіпорында әдепкіде 25 адам жұмыспен қамтылмақ. Уақыт оза қуаттылығы күшейгенде, өнім түрі көбейгенде, штат саны да артатын болады. Өндіріс орнының Талсуат елді мекен аумағында салынуына әсіресе жергілікті тұрғындар риза. Бұл құрылыста ашылғанына мен өз басым өте қуаныштымын. Таза ет жеймін сенді өзімістің ауылдың. Соған қуанып отырмай айналайын. Кәсіпорын аймақтың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге зор мүмкіндік жасамақ. Осыған дейін халықаралық стандартқа сай ет комбинатының болмауына байланысты ірі қара, қой, түйе малын тірілей экспорттап келген едік. Біздің мына етімізге сұраныс көп. Өйткені етіміздің сапасы жақсы. Сондықтан бүгін мынау үлкен жақсы жобаға кірісіп жатырмыз. Айта кету керек, соңғы 6 жылда ауыл шаруашылығы саласына инвестицияның көлемі 27 есе өсті. 27 есе. Ал азық-түлік өнімінің көлемі 5 есе өсті. Осы жобаның аясында 9 миллион жайылымдық жер айналымға енейін деп отыр. Қызылорда облысының 9 миллион жайылымдық жер. Ет комбинатының негізгі инвесторы Сырмаржаны серіктестігі. Кәсіпорын халал стандартымен шұжықтың түр-түрін, мұздатылған ет, бұқтырылған ет, сонымен қатар иісшілдер мен марғауларының да тамағын жасап шығармақ. Қалдықсыз өнім жүйесімен малдың ішек құрылысына дейін кәдеге жаратпақшы. Яғни тың айтқыш жасалады екен. Тәулігіне 250 бас ірі қара, 1000 бас қой сойылады. Негізінде біздің ориентиріміз мынау шығыс елдері, Қытай, мұсылман елдері, Араб, Эмират, Кувейтке. Кеше мен өзім барып келдім. Негізі келісімде соған келіп тұрмыз. Бұйырса, келер жылы қызылордалықтар осы комбинаттың алғашқы тұтынушысына айналмақ. Ал жалпы шығарылған өнімнің 60% экспортқа бағытталады екен. Айнұр Тұңшпаева, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Отан қорғауды өздерінің қасиетті борышы санайтын жастардың кезекті легі әскерге аттанды. Медициналық тексерістен мүдірмей өтіп, сайдың тасында іріктелген 55 бозбала еліміздің қарулы күштер қатарын толықтырды. Отан алдындағы борышын өтеуді абыройлы міндет санайтын жастардың бірі Жандос Махамбетқалиев. 22 жастағы әскерге шақырылушы Қармақшы ауданының тумасы. Жандос енді құрлық әскерлерінің 3212 отар әскери бөлімінде жауынгерлік қабілетін шыңдайтын болады. Астана қаласында Еуразия ұлттық университетінде құрылыс мамандығы бойынша жоғары білімімді аяқтадым. Отан қорғаудың ертелі кеші жоқ. Отан қорғау әрбір ер азаматтың міндеті болғандықтан мен бір жылға әскер қатарына кетіп бара жатырмын. Бұл біздің көктеңбе шақырылым 55 сарбаз. Бұлар бізде 6 ай бойы қызмет ететін болады. 6 айдың ішінде мотоциклшылар әскери мектебі, танк әскери мектебі және артиллерия әскери мектебі бойынша өз мамандықтарын алып, арнайы сертификат алады және құрлық әскерлеріне бағынышты барлық әскери бөлімдерге бөлінеді. Бұл күні бозбалаларды шығарып салуға келген ата-аналардың толқыны ерекше. Бірінің көңілдері босап, көздеріне жас алса, енді бір баласының ержетіп, ел қорғаны болуға жарағанын мақтаныш етіп тұр. Бүгін біздің балаларымыз әскерге аттанғалы жатыр. Ел алдындағы борышын аман-есен атқарып, елімізге оралсын. Антына адал болып, ел алдындағы борыштарын аман-есен атқарып келсін. Аймағымызда көктемгі жөнелту жұмыстары наурыз айының 12-сіне басталды. Әуелгі әскер қатарына жіберілген жас сарбаздар шекарашылар шебін толықтырған. Ал отан алдындағы борышын өтеуге енді аттанатын жастар ішкі әскер сапына алынбақ. Әділжан Бердібек, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Мемлекеттік қызметшілерге төленетін бонустардың тиімділігі зор. Әрбір жұмысшының қызметін бағалау нәтижелері бойынша белгіленетін ақшалай төлем азаматтардың тұрмыстық жағдайын жақсартуға мол мүмкіндік беріп отыр. Мемлекеттік қызмет істері агенттігімен өткен бейне конференцияда бұл мәселелер жан-жақты талқыланды. Алдымен мемлекеттік органның бонустық қоры, одан кейін құрылымдық бөлімшелердің және мемлекеттік қызметтердің бонусы анықталады. Бұл негізінен қызметкерлердің білім деңгейі, жұмыс тәжірибесі мен жүктелген міндеттің күрделілігі, сондай-ақ нәтижеге қол жеткізу дәрежесі арқылы сараланады. Жалпы қызметкерге тиесілі бонусын анықтау арнайы құрылған комиссиямен жүргізіледі. Бұл ретте оның жеке жұмыс жоспарының орындалуы бағаланады. Сонымен ережедегі формулаға сәйкес бағаланған пайыз қызметкердің нақты атқарған жұмыс күндерінің санасына көбейтіледі.
Селекторлық режимде өткен жиынында еліміздегі мемлекеттік қызметшілердің 13% өте жақсы, 36% жақсы, 41% қанағаттанарлық екендігі айтылды. Ал 10% мемлекеттік қызметші қанағаттанарлықсыз деген бағаға ие болыпты. Бонустан түскен қаражатты тиімді жұмсағандардың бірі департаменттің бас маманы Бақытжан Нұралы. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап агенттік бойынша жаңа еңбекақы жаңа жүйесі бойынша пилоттық жоба жүргізіліп жатыр. Осы 2018 жылдың жүргізілген жаңа бағалау нәтижесінің қорытындысымен 5 айлық жалақы көлемінде бонус алдым. Бұл бонус алған қаржы отбасылық бюджетіме үлкен көмек болды. Мысалы, өз басыма келетін болсам, осы алған қаржысының бір бөлігін биыл жоғары оқуын бітіріп жатқан қызымның оқу төлемін толық жауып тастап есептестім. Ал қалған бөлігін алдағы жылы оқуға түсуге ниеттеніп отқан ұлымның оқу төлемін төлеймін деп жоспарлап отырмын. Protecting Business and Investment жобасы кәсіпкерлердің мүддесін қорғауда сенімді серігіне айналды. Игі бастама былтыр облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментімен жүзеге асырылған болатын. Содан бері 40-қа жуық бизнес өкілдері мамандардың көмегіне жүгініп олардың заңды құқығы қорғалды. Базаркүл Асанова 25 жылдан бері тұрғындарға шаштараз қызметін ұсынып, жеке кәсібінен нәпақасын тауып келеді. Биыл кәсібін кеңейту мақсатында жаңа сұлулық салонын ашуды көздеді. Алайда жаңа бизнес объектісінің құжатын рәсімдеуде әкімшілік кедергілердің салдарынан біраз әбігерге түсіпті. Әділдік іздеген кәсіпкер Protecting Business and Investment жобасының фронт-офисіне арыз шағымын жеткізіп, нәтижесінде созбалаңға салынған мәселе шешімін тапты. Көп қабатты үйдің бірінші қабатынан ал шын мәнісінде ол үйдің бірінші қабатында басынан аяғына шейін істеп жатқан жеке кәсіпорындар бар. Соның ішінде бізге рұқсат бермей отырып алды. Соған рахмет, мынау фронт офистің балалары бізге өте қатты көмегін көрсетті. Соған ризашылығымды білдіргім келеді. Бұл тек бір ғана жағдай. Осы кезге дейін фронт офис мамандарының көмегіне 40-қа жуық жеке кәсіпкер жүгініп, шағын және орта бизнес өкілдерінің мүддесі толықтай қорғалды. Қорғалып қана қоймай, аймақта кәсіпкерліктің дамуына кедергі келтірген жауапты тұлғалар тиісті тәртіптік шараларға тартылған. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің және біздің агенттік департаментінің бүгінгі басты қызметінің бағыттарының бірі бұл кәсіпкерлердің заңды мүдделерінің құқықтарын қорғау. Фронт-офиске кәсіпкерлердің 39 өтініші келіп түсті. Олар бойынша тиісті шаралар қабылданып, жалпы осы өтініштерді қарау нәтижесімен жалпы 6 жауапты тұлға тәртіп жауапкершілікке тартылды. Бір тұлға әкімшілік және бір тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Бұл бастаманы қолға алған облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті сондай-ақ өңірде жүзеге асырылып жатқан 16 инвестициялық жобаны сыбайлас жемқорлыққа қарсы сүйемелдеуді өз міндетіне алды. Жалпы құны 594 миллиард теңгені құрайтын ірі бизнес жобалардың жетеуі шетелдік, 9-ы отандық инвесторлар. Солардың бірі Шиелі ауданындағы тампонажды цемент зауыты биыл іске қосылды. Әлібек Жахан, Иса Шәріпов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Халықаралық отбасы күніне орай еліміздің барлық білім беру ұйымдарында ата-аналар жиналысы болды. Ұрпақ тәрбиесі мен біліміне негізделген басқосу Серғали Толыбеков атындағы мектеп-лицейде кең көлемде ұйымдастырылды. Отбасы сағаты. Осындай тақырыпта өрбіген жалпыұлттық ата-аналар жиналысына түрлі саланың өкілдері қатысты. Жиналысты ұйымдастырудағы басты мақсат жазғы демалыс уақытында балалардың қатаң бақылауда ұстауға шақыру. Сол себепті суицидтің алдын алу жөнінде ата-аналарға психолог маман кеңес берді. Жасөспірімдерді жат ағымдардың ықпалынан қорғаудың жолдары айтылды. Мұнан бөлек судағы қауіпсіздік ережелерін сақтау турасында да ата-аналарға түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Биылғы жылды біз балалардың арасындағы қауіпсіздік мәселесін көбірек сол мәселеге тоқталып жатырмыз. Оның ішінде мысалы балалардың суицидке баруы, қылмысқа баруы, немесе сол осы мәселелерге бармау, алдын алу шараларын қабылдап жатырмыз. Одан бөлек қазір жазғы демалыс жақындап келе жатыр. Жазғы демалысы кезінде балалардың қауіпсіздігі, суға түсу, тоққа түсіп қалмауы деген сияқты осындай мәселелер қаралып, ата-аналар келді жауапкершілікпен. Осы бүгін ата-аналар осы құзыретті органдардан шақырылған қонақтармен сұхбаттасуға мүмкіндік алып жатыр, өздерінің сұрақтарын қойып жатыр. Бұл жерде ата-ана мен мектептің арасындағы тәрбие туралы айтылды, көптеген мағлұматтар алдық.
жанағыда психологтар келіп қатысыватыр, бізге көп деген тәлім нелерін көрсет айтып жатыр. Оның ішінде жаң баламен арасында біз көп деген қауіп қатерден қалай сақтау керек біз жанағы психологтарын көп деген кеңестерін алдық. Мешіт салу сауапты іс. Сырдария ауданы Ақжарма ауылының тұрғыны кәсіпкер Қайрат Нұрсейітов туған жерінде имандылық үйін салды. Жаңа мешіт халық игілігіне Құрбан айт мерекесінде беріледі. Шаруашылық иесі сондай-ақ жас мамандарға арнап баспана құрылысын да бастап кетті. Ауылдағы игілікті істер барысын тілшіміз бағамдап қайтты. Ақжарма аймағымыздағы тіректі ауылдар қатарына енген елді мекен. Өркенді өңірдегі іргелі істер ауыл мерейін өсіріп ақтыр. Ауыз су, электр жүйелері жаңғыртылып, дәрігерлік амбулатория ашылды. Былтыр өз жұмысын бастаған спорт сауықтыру кешені де ауыл балаларының салауатты өмір салтын ұстанып, бос уақытын тиімді өткізуіне сеп болуда. Ал абаттандырылған мына орталық алаң кезінде осы елді мекеннің өркендеуі жолында еселі еңбек еткен соғыс және еңбек ардагері. Ауыл шаруашылығы саласының білікті ұйымдастырушысы Болат Нұрсейітовтің есімімен аталады. Әкенің қайраткерлігі, іскерлігі балаға мирас болып қалғандай. Бүгінде текті тұлғаның перзенті сара жолды жалғап, туған өлке тынысын кеңейтіп келеді. Кәсіпкер ауыл орталығына жаңа мешіт салды. Ішкі әрлеу жұмыстарынан кейін нысан ел игілігіне беріледі. Абырой арқалаған ел азаматы ескі имандылық үйінде қайта жөндеуден өткізіп, медресе болуына ұйытқы болды. Рамазан айттары бар, жұма намазымыз бар. Солардың бәрінде халқымыз сыймай осын армандайтын едік. Қадір түнінде балдарымыз, немерелеріміз бәрі қалмай келеді. Мұсылман кешілікке қазір бет тұрғаннан кейін кішкентай балаларымызға дейін ниет етіп, бес уақыт намазын оқығысы келеді бәрі. Алланың ең жақсы болса, олар көпшілік көбірек тартуға болады. Тілегімізді Алла естіді. Одан кейін Қайрат бауырымызға Алла тағала ықпал етті. Осы ініміздің демеушілігімен осы мешіт салынып жатыр. Шаруашылығын ширатып, кәсібін өрістетіп отырған Қайрат Болатұлы жастар жылына орай жаңа бастама көтерді. Жас мамандарға қолдау көрсетіп, оларды ауылға тұрақтандыру мақсатында 5 үй салып беруді қолға алды. Бүгінде оның үшеуінің іргетасы қаланды. Мұнан бөлек ел азаматы өз қаржысы есебінен ауыл поштасын жаңартып, әлеуметтік дүкен мен монша ашты. Қазіргі халықтың, елдің әл-ауқаты жағдайы бөтен емес қой. Қазір уақытылы айлық алады. Біз 32 адам біздің шаруашылықта жұмыс істейді. Олар аймақай уақытылы айлығын алып отыр. Мынау мемлекеттік мекемелер болса да, негізгі біздің ауылдың халықтың жағдайының сол жылма-жыл жақсарып келе жатқан жағдайы бар. Кеше осы мына президентіміз Тоқаев келіп кетті мына аймағымызға. Сол кезде ол кісінің де айтқан сөзінде айтып өтті, кешегі сайлау алды съезде де айтқан сөзі. Қазақтың халықтың 42% мынау ауылда тұрады. Сол ауылды жаңа саландырып, жаңалап ауылды, ауылға көп көңіл бөлеміз деп ол кісі де айтып өтті. Соның ізімен біз де сол енді ауылға осы туған ауылымыз, туған жеріміз не істесек те жарасады. Сол қолымыздан келгенше осы туған жерге қолымыздан келген еңбегіміз жасап жатқан жағдайымыз бар. Ақжарма және К шаруашылығы осыдан 6 жыл бұрын құрылған. Шаруашылық еңбеккерлері егіс алқабында күріш егу жұмыстарына кіріскен, ал зауытта жұмыс қызу. Қуаттылығы тәулігіне 60 тонна күріш өңдейді. Осы жерден ақталған сыр күрішін еліміздің барлық аймақтары, тіптен Өзбекстан, Қырғызстан тұрғындары да тұтынып отыр. Шаруа қожалығы биыл 3000 гектар жерге күріш, 1000 гектарға жоңышқа егуде. Негізінен егетін күрішіміздің сорттары Янтар, Литер, Маржан сортын егеміз. Сол күріштердің бәрін осы заводымызда өзіміз өңдеп, осы ауыл тұрғындарын қамтамасыз етеміз толығыменен. Айлығымыз уақытылы айына беріліп тұрады. Орташа айлық көлемі 65-70 мың теңгені құрайды. Осы бір айлыққа қарап отқан адамдар бар ауылымызда. Сол енді мүмкіндігінше тарықпасын деген жағдайда стабильный айлық беріліп тұрады уақытылы. Сондай ақ қожалық төрағасы бірнеше жылдан бері құс шаруашылығын дамытуға ден қойған. Мұнда 200 үйрек, 100-100-ден қаз тауық бар. Шөжелер шығарып жатыр, басып жатыр қаншамасы әлі. Жемі, суы, күнделікті тазалығы, сонысына қараймыз.
жұмыртқасын аламыз. Алдағы уақытта кәсіпкер ирандық әріптестермен түйетауық өсіруді қолға алмақ ниетте. Шолпан Исабекова, Бекболат Әбденов, Қанат Маханбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Ақтөбе қаласында болған үрлемелі және соқпалы аспаптарды орындаушылар арасында республикалық байқаудан Қазанғап атындағы Қызылорда музыкалық колледжінің студенттері жүлделі оралды. Дәстүрлі байқауға 7 облыстан 84 өнерпаз қатысқан. Соның ішінде біздің өрендер үрлемелі және соқпалы аспаптар номинациясы бойынша сынға түсіп, жүзден жүйрік шықты. Сай спортынсы бойынша жерлестеріміз Нәзірке Сарбұлақ, Қуаныш Нәсіпбек, Бақберген Қуанышұлы бірінші орынға ие болса, Нұрдәулет Қыдырбеков екінші орынды қанжығалады. Ақтөбе облысында болған Владимир Фоменко атындағы үрлемелі және соқпалы аспаптар арасындағы республикалық конкурста екінші дәрежелі лауреат атанып, және де осы лауреат атанған арқасы өзім ұстазым Ұлықпан Ғалымжан ағайым үлкен алғысын білдіремін. Шетелі мықтылар келді. Арасынан біз озып бірінші орын алып шыққанымызға рахмет айтамыз. Қиындау шығармалары алып орындадық. Енді біз екінші курс, төртінші курс болып қатысып жатқаннан кейін, колледж аралықта болып жатқаннан кейін қиын шығармалары орындау керек. Қазақша шығарма ойындадық және шетелдік композиторлардың шығармаларын орындадық. Сегізбен 14 жас аралығындағы жас өспірімдер арасында шахматтан турнир болды. Сайысқа 70-ге жуық жас шахматшы қатысты. Жас өспірімдер арасында салауатты өмір салтын насихаттау, шахмат ойына деген қызығушылықты арттыру мақсатында ұйымдастырылған турнир облыс көлемінде алғаш рет өткізілді. Қатысушылар 6 жас ерекшелігі бойынша шахматтың классикалық түрінен өзара сынға түсті. 3 күнге созылған турнирдің қорытындысы бойынша 8 жасқа дейінгі қатысушылар арасында бірінші орында Айбар Төрехан жеңіп алса, 10 жасқа дейінгі өрендер арасында Аван Абай үздік деп танылды. Ал 14 жасқа дейінгі жеткіншектер арасында Нұрдәулет Таңатов жеңіс тұғырынан көрінді. Турнирді ұйымдастырудағы ең басты мақсатымыз алда болатын Аралбай Махамбетов бірінші республикалық турнирге балалардың дайындығын бір пысықтап алу болатын. Осы мақсатта 14 жасқа дейінгі балалардың басын қоса отырып, тек қана қала көлемінде емес, облыс аудандардан балаларды арнайы шақыртып, осы жерге ойнауға ниетте білдірген балдарды ойнатып неғылдық. Ал қаланың балдарын арнайы бірінші жартылай финалда іріктеп алып, осы 3 күнге созылған 9 турға жолдама беру арқылы олардың мотивациясын көтеруге негізделді. Бір ерекшелігі, біз бұл турнирде балдарға рейтинг бере алмаймыз, бірақ дайындығын пысықтаймыз. Алда тамыз айында өтетін үлкен республикалық турнирде балдарға тек қана мотивация ғана емес, рейтинг беріп, бір разряд беретін үлкен качествода өткізу осы турнир арқылы мақсат етіліп отыр. Мен 14 жасқа дейінгі балдар арасында бірінші орынға ие болдым. Шахмат өте қызықты ойын. Мен әлем чемпионы болғым келеді. Мені шахматқа қызықтыған ең алғаш рет көкем болды. Мен онымен күнделікті ойнайтын болдым. Солай қызығушылығым артты. Күндізгі ақпараттар реті осылай айшықталды. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды Қызылорда.тв сайтынан көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамы облыс көлемінде азаған жауын жауады деп күтілуде. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандық көрсетсіңіз. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Аралда күндіз 17, түнде 11 градус жылы болады. Қазалда ауа температурасы күнде 28, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Байқоңырда сынап бағанасы күнде 29, түнде 13 градус жылы болады.
Кармакшыда күндүз 29, түндө 13 градус, нөлден жогору. Жалгачта ауа температурасы күндүз 30, түндө 14 градус, жылыны көрсөтөт. Сырдарияда күндүз 31, түндө 15 градус, нөлден жогору. Шиелде сынап бағанасы күндіз 32, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Жаңа қорғанда ауа температурасы күндіз 33, түнде 17 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 30, түнде 15 градус жылы. Ақш доллары 378 теңге 94 тиын. Евро 424 теңге 83 тиын. Ресей рублі 5 теңге 88 тиын. Қытай юань 55 теңге 9 тиын.